Номері 4-ші дәріс. Тақырыбы сызықтық регрессия. Тақырыптың негізгі жоспары сызықтық модельдер, регрессия есептеріндегі қателерді өлшеу, 3-ші сызықтық регрессияны оқыту. Сызықтық модельдер. Сызықтық регрессиялық модельдер белгілердің мәндерін кейбір салмақтарымен қосуға әкеледі. Сызықтық модельді модель 4:1 формуласында көрсетілген. Мұнда омега жи жиынша коэффициенттері немесе салмақтары модель параметрлері болады. Омега 0 салмағы бос коэффициент немесе жылжыту деп аталады. 4:1 формуладағы қосынды салмақ векторына белгілер векторының скалярлық көбейтіндісі болып табылады. Осыны ескере отырып, сызықтық модельді ықшам түрде 4:2 формуласында жазамыз. Мұндағы омега, омега 1 және омега дыға дейінгі салмақ векторлары. Жазбаны одан да күшті ықшамдауға мүмкіндік беретін келесі тәсіл жиі қолданылады. Әрбір объектінің белгілік сипаттамасына бірге тең D плюс 1-ші белгіні қосамыз. Бұл жағдайда салмақ еркін коэффициенттің мағынасы болады және омега 0 қосылғышының қажеттілігі жойылады. Сонда 4:2 формуласы мынандай түрге келеді. Дегенмен мұндай формада сақтықты сақтау керек және іріктеуде арнайы белгінің болуы туралы есте сақтау керек. Мысалы, біз реттеу туралы айтқан кезде осыған байланысты қиындықтарға тап боламыз. Қарапайым форманың арқасында сызықтық модельдер тез және оңай оқытылады. Сондықтан үлкен көлемді деректер жұмыс істеу кезінде танымал болады. Сондай-ақ олардың параметрлері аз. Соның арқасында қайта оқыту қаупін бақылауға және оларды ойластырылған деректермен және шағын іріктеулермен жұмыс істеу үшін пайдалануға болады. Регрессия есептеріндегі қателерді өлшеу. Регрессиялы модельді үйрету үшін болжау сапасы қалай өлшенетінін анықтау қажет. Y мәні арқылы мақсатты айнымалын көрсетеміз, ал A мәні арқылы модель болжамын көрсетеміз. L, Y және A-дан болжамын ақиқат мәнінен ауытқушылығын бағалаудың бірнеше тәсілін қарастырамыз. M, S, I және R квадрат. Ауытқушылықты есептейтін негізгі тәсіл айырмалар квадраттарын есептеу. Ол мына өрнек түрінде көрсетілген. Бұл функция өзінің дифференциалдану арқасында регрессия есептерінде көп қолданады. Бұған негізделген функционал орташа квадраттық ауытқу деп аталады. Mean squared error. Ол мынандай өрнек түрінде көрсетіледі. Орташа квадраттық ауытқудың өлшемі нашар түсіндіріледі. Өйткені өлшеу бірліктерін сақтамайды. Егер біз бағаны теңгеде болжасақ, онда MSI теңгенің квадратында өлшенеді. Бұдан құтылу үшін орташа квадраттық қатенің түбірін қолданады. Root mean squared error. RMSI. Ол мына өрнек түрінде жазылады. Орташа квадраттық қате екі модельді салыстыру үшін немесе оқу кезіндегі сапаны бақылау үшін жарайды. Бірақ модельдің есепті қаншалықты жақсы шешімі туралы қорытынды шығаруға жарамайды. Мысалы, мақсатты айнымалы 0 мен 1 арасындағы мәнді қабылдаса, онда MSI тең 10-ға өте нашар көрсеткіш. Ал егер мақсатты айнымалы 10.000 мен 100.000-ның арасында орналасса, интервалында орналасса, өте жақсы көрсеткіш. Осындай жағдайда орташа квадраттық қате орнына детерминация коэффициентін қолдану пайдалы, немесе R квадрат коэффициенті. Ол мына өрнек түрінде анықталады. Мұндағы мына өрнек мақсатты айнымалының орташа мәні. Коэффициент толық дисперсияның модельде түсіндірілген дисперсия үлесін анықтайды.
Шындығында бұл тұрақталған орташа квадраты қате. Мән бірге жақын болса, модель мәліметті жақсы түсіндіреді. Ал мән нөлге жақын болса, болжау сапасы бойынша константты жорамалмен бірдей. MAE ауытқушылық квадратын модульде қарастырамыз. Ол мынандай түрде жазылады. Бұл функционал орташа абсолютті ауытқу деп аталады. Mean Absolute Error MAE ол мына өрнек түрінде көрсетіледі. Ауытқу модулі дифференцияланбайды, бірақ шығарындыларға азырақ сезімтал. Ауытқу квадраты үлкен қателер мен объектілерге назар аударады. Осыған орай оқу тәсілі ең алдымен осындай объектілерде ауытқуларды азайтуға тырысады. Егер бұл объектілер шығарындылар болып табылса, яғни оларға мақсатты ауыспалы мен қате немесе басқа бөлуге жатады және елемеуге тиіс. Онда акценттердің мұндай орналасуы модельдің нашар сапасына алып келеді. Бұл мағынада ауытқу модулі күшті қателерге әлдеқайда шыдамды. Неліктен ауытқу модулі шығарындыларға төзімді екенін жай мысалда тағы бір түсіндіреміз. Іріктеменің барлық L объектілері бірдей белгілік сипаттамалары болсын делік, бірақ Y1-ден Y7-ші мақсатты айнымалының мәндері әртүрлі болсын. Бұл жағдайда модель барлық осы объектілерде бірдей мән қайтару керек. Егер біз MSE қатенің функционалды ретінде таңдасақ, келесі есепті аламыз. Ол мынандай түрде. Есепті аламыз. Барлық жауаптардың мәндерінде минимум орта мәнінде жететін көрсету оңай. Мұнда егер жауаптардың біреуі басқалардан өзгеше болса, яғни шығарылым болса, онда ортасы соған қарай ауытқиды. Бұл жағдайда енді MAE функционалымен қарастырайық. Яғни модуль түріндегі қарастырайық. Есеп шешімі жауаптардың медианасы болады. Ол мына өрнекте көрсетілген. Шығарындылардың аздаған мөлшері медианға әсер етпейді. Ол жалпы таралудан шығарылатын шамаларға айтарлықтай төзімді. MSLE жауаптардың және болжаулардың логарифмін қарастырайық. Ол мына өрнекте көрсетілген. Бұл функционал орташа квадраттық логарифмді қате деп аталады. Mean squared logarithmic error. Бұл метрика теріс емес мақсаттық айнымалы есептерге арналған. Жауаптар мен болжамдарды логарифмдеу есебінен біз олардың мәндеріндегі ауытқуларға қарағанда шамалар тәртібінде ауытқулар үшін тезірек айыппұл саламыз. Сонымен қатар логарифм симметриялық функция болып табылмайтынын есте сақтау керек. Сондықтан жоғалтудың бұл функциясы төмендетілген болжамдарды шамадан асып түсетін болжамдарға қарағанда айыппұл салады. MAPE және SMAPE болжау есептерінде әдетте салыстырмалы қателерді есептейді. Мына өрнекте көрсетілген. Тиісті функционал орташа абсолютті пайыздық қате деп аталады. Mean Absolute Percentage Error. Бұл функционал көбінесе болжау есептерінде қолданады. Және де оның симметриялық модификациясы қолданылады. Symmetric Mean Absolute Percentage Error. Ол мына өрнекте көрсетілген. Сызықтық регрессияны оқыту. Көбінесе сызықтық регрессия орта квадраттық қатені қолдана отырып оқытылады. Бұл жағдайда оңтайландыру есебін аламыз. Белгілердің арасында тұрақты бар деп санаймыз, сондықтан еркін коэффициент қажет емес. Есептің түрі мынандай өрнек түрінде беріледі. Бұл есепті матрицалық түрде жазуға болады. Егер X объектілер белгілер матрицасы, Y жауаптар векторы, омега параметрлер векторы болса, онда есебіміз келесі түрге келеді. Мұнда қарапайым L2 норма қолданылады. Егер осы функционалды
омега векторы бойынша дифференциалдаса, нөлге теңестіріп теңдеуді шешсек, онда шешу үшін айқын формуланы аламыз. Ол мына төменде көрсетілген. Төмендегі формуланы аламыз. Әрине, салмақтардың оңтайлы вектор үшін айқын формуланың болуы бұл квадрат функционалы бар сызықтық регрессияның үлкен артықшылығы. Бірақ бұл формула бірнеше себептер бойынша әрдайым қолданылмайды. Бірінші себебі – матрицаның айналымы. Белгілер санынан көптік күрделілігі мен күрделі операция. Егер іріктеуде мыңдаған белгілер болса, онда есептеулер өте қиын болуы мүмкін. Бұл мәселені сандық оңтайландыру әдістерін пайдалану арқылы шешуге болады. X-тің транспонирленген және X матрицасының көбейтісінен туындалған немесе нашар шартталған болуы мүмкін. Бұл жағдайда өтініш жасау мүмкін емес. Немесе тұрақсыз нәтижелерге әкелуі мүмкін. Мәселе реттеу арқылы шешіледі. Ол туралы сөз төменде болады. Машиналық оқытуда шешім үшін аналитикалық формулалар өте сирек екенін түсіну керек. Егер біз MSI-ді басқа функционалға ауыстыратын болсақ, онда мұндай формуланы табу мүмкін емес. Функционалдардың кең класс үшін модельді оқытуға болатын жалпы тәсілді әзірлеу қажет. Мұндай тәсіл дифференциалды функциялар үшін шынымен де бар. Оны жан-жақты талқылаймыз. Қорыта келе, бұл дәрісте сызықтық модель формуласы көрсетілді. Сондай-ақ, регрессия есептеріндегі болжамның ақиқат мәнінен ауытқушылығын бағалаудың бірнеше тәсілдері қарастырылды. Сондай-ақ, сызықтық регрессияны оқытудағы көбінесе қолданылатын тәсіл туралы айтылды. Дәрістің соңында бекіту сұрақтары келтірілген, осымен дәрісіміз аяқталды.